سلاماتسىلەر. مەن دەرس نومۇرى 10 دەرسنىڭ تاقىرىبى موبىللىق قۇرۇلغۇلار مەن планشېتلەرگە ئارنالغان قوشۇمچىلارنى جۇبالاۋ جەنە باشقۇرۇۋ يەنە سۇنى قالاي يۈزىگە ئاسىرۇ كېرەكلىكىنى توختالۇپ ئۆتىمىز. جۇسپارا بويىچە 2 سۇراق قاراستۇرۇلغان. بىرىنچى موبىللىق قۇرۇلغۇلار مەن планشېتلەرگە ئارنالغان قوشۇمچىلارنى جۇبالاۋ. Екінші, сол мобильді құрылғылар мен планшеттерге арналған қосымшаларды басқару. Әдебиеттер тізімі берілген. Жалпы, дәрісімізге көшпес бұрын, келесі Android-тағы мобильді қосымшалардың ерекшелігіне тоқталып өтейік. Енді жалпы ерекшеліктерін сіздер білесіздер. Дегенмен, қысқаша тоқталып өтетін болсақ, біріншіден бұл құрылғылардың үлкен фрагментациясы, яғни олар өте үлкен болады. Бұл пайдаланушылар үшін өте қолайлы. Сіз кез келген талғамға және кез келген техникалық талаптарға сәйкес телефонды таңдай аласыз. Бірақ дайындаушылар үшін ол өте қиын жұмыс болып табылады. Бұл аппараттық және бағдарламалық жасақтамаға да қатысты болады. Аппараттық құралда алдыңғы камера болу мүмкін емес. Немесе кегезде онда мүмкіндігін жүзеге асырады. Сим-карта әртүрлі мөлшерде болу мүмкін. Физикалық батырмалар да болу, немесе болмауы екіталай. Экранда бекеу болу мүмкін алдыңғы және артқы жағында және қақпақта қосымша орнатылған болады. Қолданыстағы элементтердің немесе әртүрлі параметрлері болады. Мысалы, акселометр датчигі әртүрлі құрылғыларда әртүрлі орналастырылуы мүмкін. Яғни, мысалы, X, Y, Z деп кеңістікте қарайтын болсақ, онда осы түрде болады. Бұның барлығы өте ұсақ түйек нәрселер болып табылады. Дегенмен, егер сіз құрылғының бейімділігіменен басқарылатын ойын құратын болсаңыз, алдымен қолданушы телефонды белгілеген бағытта бұрып, қолданба орнатылған сенсордың орнын таңдауын сұрау керек. Әйтпесе, бұл смартфонда бұрылыстар үшін солдан оңға, ал екінші жағдайда алға артқа иілу керек. Мысалға, суретте көріп отырғандай iOS және Android операциялық жүйелері үшін осы біздің айтып отырған мәселелеріміз, яғни экранның алдыңғы бейнеленуі. Экран өлшемі және оның ажыратымдылығы бұл бөлек мәселе болып табылады. Мысалы, суретті құрылғының бүкіл iOS экранын қою керек болса, сіз iPhone 6 немесе одан да жоғары нұсқаларда iPhone 6 Plus деген және одан да жоғары әртүрлі iPhone X, iPhone X Max өлшемдеріне арналған бірнеше суретті қолданасыз. Android жағдайында экрандағы ажыратылғы да, арақатынасы да, тығыздылығы да әртүрлі болады, яғни әртүрлі телефондарға байланысты. Осыған байланысты Android әзірлеушілер үшін әртүрлі құралдар бар. Мысалы, өлшемі өзгерген кезде кескінді созу, ережелерін орнатуға мүмкіндік беретін 9 патч деп аталатын белгілеу схемасы бар. Онсыз экрандардың әртүрлі өлшемдерімен байланысты фондық суреттерде дұрыс көрсете білу керек, бірақ ол өте қиын болып табылады. Егер сіз бүкіл экранды кескінменен толтыруды мақсат етсеңіз, сіз бірнеше суретті қолдану керексіз. Және олардың стандартты емес экран өлшемінде кесу керексіз. Және жеке бөліктер бір-біріне сәйкес келетіндей етіп кесу керек. Мысалға, жер, бол, сол жаққа, оң жаққа деген сияқты. Суретте көріп отырғанды, әрбірінің ара қатынасы пайыз түрінде беріліп отыр. Екіншіден, бұл пайдаланушыларда орнатылған Android операциялық жүйесінің нұсқаларының үлкен таралуы.
Бұл көптеген проблемаларды туындатады. Интерфейс операциялық жүйенің әуелгі нұсқаларында, алғашқы нұсқаларында, әртүрлі нұсқаларында және әртүрлі қабықтарда көрсету ерекшеліктерін ескерген жөн. Сонымен жүйелік басқару элементтері Android-тың әртүрлі нұсқаларында және сол Android нұсқаларының әртүрлі қабықтарында мүлдем басқаша болуы мүмкін. Бір қатар сәттердегі әртүрлі нұсқалар әртүрлі жұмыс логикасына ие болады. Мысалы, 6.0 нұсқасына дейінгі қолданбалар әртүрлі рұқсатты бөлек сұрамау керек. Мысалы, камера, микрофон, тағы басқа құрылғыларға, қосымша құрылғыларға кірген кезде. Олар Google Play-де тізімде көрсетілген және қолданушы жүктелгенге дейін олармен танысқан болу керек. 6.0-ден бастап әртүрлі рұқсат өтініш жұмыс істеп тұрған кезде бөлек сұраулар беріледі. Сәйкесінше, егер сіз логиканың екі нұсқасында жүзеге асырмасаңыз, бағдарлама 6.0 нұсқасына дейінгі және одан кейін жұмыс жасамай қалады. Бағдарламалық әдістер мен кітапханалар өзгеруде, олардың кейбіреулері ескірген деп танылып отыр. Және олардың жаңаларына ауыстыру қажеттігі туындап отыр. Осылайша таңдау әрқашан пайда болады және операциялық жүйенің ең соңғы мүмкіндіктерін қолдау немесе мүмкіндігінше көп пайдаланушыларға мобильді қосымшаларды орнатуға мүмкіндік беру. Операциялық жүйенің соңғы нұсқаларында жұмыс аймағының мультипликациясыз қосылды. Пайдаланушы экранда бір уақыт бірнеше қосымшаны көрсете алады және сіздің өлшеміңізге сәйкес келетін еркін аймақты таңдауға болады. Бұл сондай-ақ осылардың барлығын ескеріп отыру қажет. Мына жерде әртүрлі тақырыптар, яғни темалар деп атайды ғой, Android-тағы әртүрлі түрде берілуі, яғни интерфейстерінің түстерінің әртүрлі болуы. Оны таңдай алу мүмкіндігі бар. Үшіншіден, бұл қосымшалардың архитектурасы, яғни iOS-тан айырмашылығы, онда қосымшалар сәулет жағынан бір тұтас нәрсе болып табылады. Android операциялық жүйесінде олар логикалық тұрғыдан тәуелсіз және оқшауланған бөліктерден, активити мен фрагменттерден жинақталады. Бұл тәсіл қосымшалардың мүлдем басқа құрылғыларда, соның ішінде өте аз жедел жады және өте әлсіз процессорлармен жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін таңдалды. Егер қосымшаның бөліктері тәуелсіз болса, олардың кез келген уақытта жадыдан шығарып жіберуге болады және құнды ресурстарды оның өмірлік циклын сақтауға жұмсамайды. Мысалы, сіз экранда мейрамханалар тізімін көрсеңіз, содан кейін элементті басып оған ауысасыз. Екінші экран мейрамханалар картасы, алдыңғы экран тізімі туралы ештеңе білмеу керек. Өйткені сіз кез келген уақытта оның ішінде карта ауысқаннан кейін оны жедел жадыдан шығарып жоюға болады. Мысалы, фондта көптеген қосымшалар жұмыс істеп тұрса, немесе карта экранда бейнені жақсы сапада ойнай бастаса, осы жеткілікті болады. Қосымшаның дұрыс жұмыс істеуі, ақаусыз жұмыс істеу үшін карта экраны тек белгілі бір деректерді ескере отырып, алдыңғы экранның кез келген ақпаратына жүгінбеуі керек. Егер пайдаланушы тізімге оралмай келесі мейрамханаға баруға мүмкіндік болатын болса, онда карта қажетті ақпаратты өз бетінше алу керек. Сонымен қатар тізім экранда картаның өзі туралы ештеңе берілмеуі керек. Өйткені одан оралғаннан кейін оны да жоюға болады. Бағдарлама архитектурасының бұл аспектісі тым техникалық болып көрінеді. Бірақ ол, мысалы, платформалық
платформаларды қосымшалардың барлық түрлерін жүзеге асырудың мүмкін еместігін түсіндіреді. Егер бұл функционалдықта көлемді нәрсе болса, одан да орын жетіспеген кей жағдайда жадтан толығымен шығарылады және әлсіз құрылғыларда олармен жұмыс істеу мүмкіндігі болмайды. Android операциялық жүйесі үшін қосымшалар құру ерекшеліктері. iOS-тан Android операциялық жүйесінің айырмашылығы Android-ке арналған мобильді қосымшалар жоғарыда айтылғандай жеке логикалық тұрғыдан оқшауланған элементтердің өзара байланысы болып табылады. Яғни кодты бір бағдарламалау тіліне екінші бағдарламалау тілде қайта жазу арқылы қосымшаның басқа мобильді операциялық жүйеге жай ғана түрлендіріп жіберуге болмайды. Сізге мүлдем басқа қайтадан басынан бастап жасау керек. Басқа тәсілі басқа аспектілерде болады, байқалады осы жерде. Android қосымшаларының қазіргі белгішесі амалдық жүйенің параметрлеріне байланысты әртүрлі формада болуы мүмкін. Дизайнер мұны ескеріп, логотиптің барлық нұсқаларында керемет және үйлесімді көрінетіндігіне көз жеткізе отыруы керек. Келесі материал дизайн. Пайдаланушы интерфейсін құрудың тұтас философиясы болып табылады. Бұл тәсілдің ресми құжаттамасында оның принциптері мен интерфейсінің әр элементі үшін ережелерді дұрыс және дұрыс пайдалана алу нақты мысалдар туралы жүздеген құжаттар болады. Суреттерге де мән беріп отырсаңыздар болады. Егер сіз әдемі материалдық интерфейсті құрғыңыз келсе және Google Play-де мобильді қосымшаны жылжыту үшін Google-ден ұсыныс алғыңыз келсе, батырма, навигация жолағы, белгіше және басқа да элементтер осы ережелерді ұстану керек. Қазіргі уақытта Android үшін Google ұсынатын бағдарламалау тілі Kotlin, Java емес. Олардың арасында айырмашылықтар iOS үшін Objective-C және Swift арасында айырмашылыққа қарағанда айтарлықтай аз, бірақ бұл әлі де дамудың сәл өзгеше тәсілдері болып табылады. Физикалық құрылғылардың үлкен паркінде, яғни эмулятор емес жағдайда, тестілеу өте маңызды. Тіпті нарықтағы әртүрлі телефондардың көптігіне байланысты, олар барлық қолжетімді модельдерінде проблемасы жұмыс істеу қамтамасыз етпейді, бірақ ең танымал құрылғылардағы проблемалардың ықтималдығын азайтады. Google Play-де қосымшаларды жариялау саясаты. Google Play барлық мобильді қосымшаларымызды дайындап болғаннан кейін біз оны Google Play-де жариялауымыз керек. Google Play қолданбалар дүкенін жарияламас бұрын жинақтар интерфейсті құру, тақырыпты таңдау, пайдаланушының жеке деректерін сұрау, талаптарын сақтау тұрғысынан әлдеқайда мұқият бақылаудан өтеді. Жақында Google қосымшаларын тексеруге деген көзқарасты өзгертіп, оны мұқият және қолмен жасалғанмен қосымшалардың шолудың орташа уақыты 4 сағатты құрайды. Бұл App Store жағдайында 2-3 күннен гөрі тезірек болады. Міне, көріп отырғандай осындай деңгейлерден өтеді. Бұрын бұл қосымшаны жылжыту үшін көп қолданылған еді. Google Play-дің алдыңғы нұсқасы Android Market-те жаңартуларды хронологиялық ретпен көрсетіп, жаңа қосымшалар қойындысы пайдаланылған болатын. Осылайша қосымшаның нұсқасын неғұрлым жиі жаңартқан сайын соғұрлым көп жүктеулер алуға қолдануға мүмкіндік бар. Әр жаңарту 2-3 мың жүктеуді береді және егер бағдарламалар шынымен де пайдаға келетін болса, бір ай ішінде жақсы нәтижелерге қол жеткізуге болады.
Қазір қосымшаларды жылжыту әлдеқайда қиын, бірақ ең алдымен керемет өнімді жасау керек, оның ішінде материалдық дизайн тұжырымдамасының талаптары тұрғысынан. Сіз оларды сақтамауыңыз мүмкін, бірақ мұндай қосымшаларды Google Play-де ерекше жағдайда Google өзі жарнамаламайды. Android үшін мобильді қосымшаларды әзірлеу келесі ерекшеліктерге ие. Android әлемдегі ең танымал операциялық жүйе, нәтижесінде ол басқаратын құрылғыларды әр тараптандыру өте үлкен болады. Мобильді қосымша мақсатты аудиториясының құрылғы модельдерінің басты көпшілігі қолданылатын көрсеткізу керек. UI/UX құрылғы экрандарының әртүрлі өлшемдерін ғана емес, сонымен қатар көп терезелі режимде жұмыс істеуі және экрандағы пиксель тығыздығын да ескеру керек. Сапасы дисплейдегі шыққан шрифт бұрмаланады және мүлдем жоғалып кетуі мүмкін. Қолданыстағы Android нұсқаларының саны өте көп, сіздің мақсатты аудиторияңыздың барлығын ескеру қажет болады. Интерфейсті жобалау кезеңінде материалдық дизайн тұжырымдамасын басшылыққа алу керек. Android үшін Google ұсынған бағдарламалау түрі Kotlin тілі болып табылады. Физикалық құрылғылардың кейін паркін тестілеу өте маңызды. Әзірленушілердің жеке кабинетінде отырып қосымшаны 2-3 сағат ішінде жариялауға болады. Бекіту сұрақтары: мобильді құрылғылар мен планшеттерге арналған қосымшалардың түрлері. Мобильді құрылғылар мен планшеттерге арналған қосымшаларды жобалау туралы айтып өтсеңіз. Келесі: мобильді құрылғылар мен планшеттерге арналған қосымшалар құру кезеңдеріне тоқталып өтсеңіз. Мобильді құрылғылар мен планшеттерге арналған қосымшаларды қалай басқаруға болатындығы туралы айтып өтсеңіз. Назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.